Ассаламу алейкум, Атава телеканалының әзіз ұқлас пентлері. Көріп тұрғаныңыздай сәнімдер көрсетуінің өретек сана және эфирде. Хам, бүгін бізде Қарақалпақстан Республикасы халық білімендіру ағласы, Мұртабар Айол 2020 көкірек нышаны иегері, хам де бүгінгі күнде Нөкіс районы 21-ші сала мектепте мәдени үйретушілік ісілері бойынша үгіт насихаттаушы лауазымында ісілетке отырған Нұрани апамыз Бердиева Хурлиман апа. Хурлиман апа, ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Уалейкум ассалам, бақытлы болыңыз. Амин. Енді келіңіз, студиямызға келгеніңіз үшін сізге өз мінедаршылығымызды білдіріп қаламыз, уақытыңызды тауып келгеніңіз үшін. Рахмет сіздерге де, біздерің орнымыз белгілеп, мұрат еткеніңіз үшін. Рахмет. Енді келіңіз, көрсетуімізді сізді өзіңізді таныстырудан басталсақ, хамде теле тамаша бөлімімізге өзіңізді таныстырып өтсеңіз болады. Біздер енді жәмиетіміздің қайсы бағдарында, қайсы орнында жауапкершілікті жұмыс болса, содан істеп келатырған апаларының біріміз. Мен өзім педагог бан, Нөкіс мемлекеттік университетінің Қарақалпақлам әдебиеті бөлімін бітірген, сонан бастап мұғалім, мектепте педколледжде мұғалім болып істедім. Қожалығымыздағы өмірлі жолдасым жұмыс жағдайлары менен біз Нөкіс районына көшіп бардық, һәм ол жерде бірнеше мектепте директордың оқу ісілер бойынша орынбасары лауазымда 10 жыл істедім. Одан кейін 21-ші мектепте 10 жыл директор болып істедім. Сол дәуірдің енді талабы, сеніміне байланысты 6 жыл дауамында Нөкіс районы хәкім орынбасары Хаял қыздар комитетінің басшылығы лауазымын атқарып бердім. Онан кейін Шортанбай ауыл қожалық колледжінде директор болып істедім. Қазір құрметті нәпақадаман, бірақ біздің нәпақада болуымызға қарамастан президентіміз жас әулетлердің, мектеп оқушыларының, оқытушылардың дөрутушілік жұмыстарын жанландыруда қандай да бір жұмыстарды жақсылау мақсатында үгіт насихатшы болатын лауазым белгілеп, мені ұсыныс қылды. Һәм осы жылдың апрель айынан бастап, жаңа айтқан 21-ші мектепте оқушыларыменен, оқытушыларыменен біргелікте олардың дөрутушілігін жандандыруда мәдени дөрутушілік істер бойынша үгіт насихат лауазымында әзір істеп жатырмын. Енді келіңіз, сіздің өзіңіздің балалық кезлеріңіз хақында айтып өтсеңіз. Енді балалық дәуір деген бұл расын айтқанда адамға өткен дәуірді еслетуде оның мазмұнын, қызықлылығын, адамның алған тәсірлерін, кино картиналарындай елестетіп тұратын дәуір. Балалық дәуірімізде біздер ауылдық жерде өстік. Шымбай районының кеңес сапқозында өстік, ауылдық жердеміз. Менің әкем ұрыс қатынасушысы болған, бірақ денсаулығы жақсы, егін егетін еді, диханшылық қылатын еді, мұрап болды, пошта болды. Анамыз болса үйдің ұрызгершілігіменен шұғылланды, балалар бақшасы болды үйден ашып. Соған ба ауыл балаларының, ауыл қызларының әмесі біздің үйдің қасында болатын еді. Анамыз әм жүді минеткеш болды. Бір үлкен қожалық болды. Әкеміз інілерін үйлендіріп, басшылық етіп, үлкен шаңарақ еді. Анамыз, мысал үшін, біздерің ядымызда қалғаны, қазіргі уақытта балаларымызға түсте ұйқылан, уақытында ауқатланын деп ізіне түсіп, әмесін режимменен істегіміз келеді. Ал біздерің бала кезімізде ондай нәрсе болған жоқ. Мәселен, анамыз көбі піседі, соны сармайын алады, нанды сындырып-сындырып жағып береді. Ол кімнің баласы болуы қатты нәзір, қызлар, балалар, ярым нан, жемесе шерек нанға жағылған майды алып, қалған қолындағы майдың жұмын қасларымызға жағып, жіберет аналарымыз. Соны жеп кетеміз, ойнап. Жапқа шомыламыз, тұттың бірін алып жейміз, одан ерік жейміз.
я үйде жұмыс жоқ па, қазіргідей. Онша бір тек бір бала бағуға жәрдем береміз аналарымызға. Сондай бір жақсы өтті балалық дәуіріміз. Ойлап қарасақ, ата-аналарымыздың, жасыл көнердің менет сүйушілігі біздерге үлгі болған. Солар ядымызда қалған. Ол сармай, нан деген өзіме шығып тұрған жоқ ақыры. Демек, сол балалық кезлеріңіздегі солар есіңізде қалған сіздің. Аха, демек, жылай жақсы. Енді келін, қараңда халқымызда, біздердің халқымызда хаялдың 40 жаны бар деген түсінік бар да. Енді оны қар кім қар түрлі түсінеді. Енді сіз сол хаялдың 40 жаны бар дегенді қалай түсінесіз, хамде айналаңызда адамдарға қалай түсіндіріп берген болар едіңіз? Дұрыс, бұл көп жерде айтылады, бұл сөз, көп жерде. Бұл хаялдың 40 жаны бар, қыздың 40 жаны бар. Дегенде бұл халықтың өзлерінің қандайда бір мақсетті алдына қойып ойлап табылған нәрсе. Не болмаса хаялдың да, ер адамның да организмі физиология жақтан, биология жақтан бір қиылы олардың. Бірақ та мүмкін сол хаялдың. Бұның бұл сөздің айтылғандағы мақсет. Ертедегі айтылғандағы мақсетті айтпақшымын. Ер адам бір жұмыспенен бәңк болған меніңше. Я аң аулауға кеткен аңшылықпенен, яке қазу-қазып жұмысларменен болған, сыртқы дүз жұмысларменен жүрген. Хаял үйдегі солардың ауқатын таярлау, балалар тәрбиялау, ата-енеге қызмет қылу, нан жабу, ұлыма үй ұрызгешілік жұмыстың әммесін солар атқарған. Демалу деген нәрсе болмаған, соған үлгіру керек. Бұның текарғы мақсеті епшілдік. Хаялдың епшілдігі. Растанам, қазір қарап отырсаң, келіндеріміз. Азанда әммемізге шай таярлайды. Неше шайны бір кес емес, екі, үш кес адам тұрады, мәселен, алдымызда. Қанша тарелкаларда жетуғын азықларымыз тұрады. Оны ішіп, әме болғансын қайтадан жинайды, сыпырып тазалайды. Біздерге, мысалы, үлкен кемпір қарыс бар, үлерге сәскелік жарма таярлап береді, оны тазалайды. Түсте жұмыстағылар, үйіндегілер бәрі келеді, оған және түсілік таярлайды. Бұл епшіл келіннің жұмысы. 40 жан дегенде, 40 жаны бар дегенде, үй ұрызгешілігінің 40 түрлі жұмысын атқара білгенлігі үшін хаялларға айтылған болу керек. Епшіл, ұқыплы, өнімлі, ісілейді, шаршадым демейді. Екіншіден, хаялларымыз ибелі болған. Жүда ибі, мен шаршадым, сонша нәрсені ісілеп атырыппан деместен ісілей бергенлігі үшін, ой, бұлардың 40 жаны бар, бұлар өлмейді деген бір сөз кеп шыққан болу керек. Жүда түсінікілі болды менімізге, хамемізге. Жүда рахмет. Енді келін, қарыңда хамеміздің, со балалық кезімізде болсын, қандай дәуірлерде болмасын, алдымызға өзіміз мақсат қойып жасаймыз, арман қойып соған ынтылып жасаймыз. Енді сіздің де со балалық кезлеріңізде орынланған, хамде орынланбаған арманларыңыз, сондайларыңыз бар ма? Енді дұрыс па? Бала кезімізде, енді біздердің балалық дәуірімізде, мысалы үшін жеке менің өзім жүдек қызыққыш едім. Неге қызығатын едіңіз? Мысалы үшін дүканға барып бір нәрсе сатып алатын болсақ, дүканшы болуға қызығар едім. Пошта атамыз бар еді, газета тарқатады, армиядағы үлкен қалада оқып жатқан ажағаларымыздан қат әкеп береді, пошта болуға қызығатын едім. Мектепте оқып жүріп, сабақта отырып, мұғалім болуға қызығатын едім. Енді біздердің дәуірімізде қазіргідей балаларға әр тарепілеме бір мақсетті алдыға қойып, әр тарепілеме оларды бар үмкәнттен пайдаланып, тәрбиелау деген аз еді. Жоқ еді, да, әттегі. Соның үшін біздерде белгілі бір мақсет соң-соң ғана оянды. Ол да болса, дүнияға келгеннен кейін адам жасау құқығына ие екен. Алла талам осы өмірді беріп қойыпты, сіздің жасаңыз деп, бірақ соған әрекет қылып, жәмиеттен бір белгілі орынды иелеп жасау мақсеті оянды. Сөйтіп айту оқуға кірдік, бірақ енді мен мына қанеген иеліп, мынадай жұмыс істеймін деген мақсетлерім болды, лекін жәмиетте
жәмеке арласқаннан кейін жұмыс бабында мәмлекетіміздің сиясатындағы бағдарменен жүруге туры келеді. Мәмлекет басшыларының мына берген тапсырмасын, мына жұмыс лауазымды атқарасаң деген уақытта сеніп тапсырғаннан кейін яқты алмай, сол лауазымда істейтін уақытлар болып кетеді. Бірақ Дайға шүкір жаман болмадық, орнымыз болды, мақсетлеріміз әлбетте орынланды, әмелге асты. Зәне жеде қуаншылыңыз. Енді келің, сіз ұсын шама жұмысыларды ісіліп атырған екенсіз, енді ұсы күнде жақсы нәтижелерге ерісіп атырсыз. Бірақта енді қар бір жерде сын пікір, жаман гәплер, өсек гәплер деген болады. Енді сіздің да сырттыңыздан сондай сын пікірлер, өсек гәплер айтып жүрген адамдарға, 225 адамдарға не деп айтқыңыз келеді? Бұл тоқтамайтын құбылыс, бұл бар нәрсе. Білесіз бе, мен ертеректе дүния қызықлары деген бір энциклопедия қолыма түсіп қалып, оқып қалдым да. Ол өзімде қамады біреу тікеді. Соның ішінде оқығанымда қайсы бір мемлекеттің патшасы еліндегі өсекшілерді тоқтату мақсетінде мынадай бұйрық шығарыпты. Өсекшілерге тимен, өсекті ғибатты таңлағандардың құлағы кесілсін деп бұйрық шығарыпты. Хам өзінің толық армиясын халықтың арасына жіберіпті. Ешкімнің құлағы кесілмейді. Неге десе, ешкім өсек тыңламаған да. Тыңласа, өзінің бір мүшесінен айырылады. Солай етіп, өсек тоқтату жолдарын ісілген екен. Енді бұл ғибат деген ораза айла тап елгі өткен ораза айының ішінде таң сахарлықты ішіп отырған уақытта телевидениенің көп каналларынан ораза пазилетлері хаққында жақсы көрсету болады. Бір күні Өзбекистан 24 каналынан көрген шығарман деймен сахарлықты ішіп отырғанымызда сол күнгі насият ғибат хаққында айтылды. Ғибат Тілікпенен шұғыллану жүді ауыр бұна екендігін айтты, етің жуылап кетеді. Егер де сіз бір адам ебалсын, екі адам болсын, оның сыртынан гәп атсаңыз, гәп сатсаңыз, ғибат қылсаңыз, ақыретте ол адамның тырнақларын қатты өсіріп, өзін өзі тырнап, өзін өзі жұлу жазасы бар екен деген. Бұны есіткен қалеген инсан қорқады әлбетте. Ал енді өзіме келетін болсам, біздің мемлекетіміздің идеяменен, пікірге, пікірменен, жақалатқа, марифатменен жауап беру деген идеямыз бар ғой. Енді айтпайтын адам жоқ бірақ, айтатын шығар. Енді адам сыртынан айтқанда, меруерт қандай адамлар айтады? Көрелмаушылықтан айтады, қызғаныштан, іштарлықтан, айтады. Бұндай инсанларға мен ойлайман, егер сезген жағдайымда да, оған керісінше жақсы мәмледе болып, оның хал ахуалын сұрап, керек болса, жәрдем беру керек болса, мәслихат жақсы совет кеңеслерменен мәслихат берулер арқалы, мен оған жауап айтуды өзіме вазифа деп ойлайман. Сондай ол жаман көріп, ямаса қызғанып, мен жетіскенім сөйтіп тұрған ақта да, менен жақсы сөз етсе, егер ол түсініп білсе, оның үшін жаза. Сөйтіп ойлайын. Енді қараңда сондай адамлар сізді тамашалап отырған болса, оларға кең сондай сөзіңізді айтып өтсеңіз? Енді осы сөзлерімен естіп ақ, Хүрліман апа айтады ғып, дәйтте бойлайтығын шығар. Жүдай жақсы. Енді әкенің, қараңда пазилетлер хаққында айту өттің шоғарыда. Енді қаял адамның қандай пазилеті оны айналасындағыларға және сүйкінлі етеді? Қаял адамның қандай пазилеті өзіне жарысады? Негізінде пайғамбарымызда айтқан біздің Құрани шариатта да гөзалғық, Инсандағы гөзалық, басқалардың сүйсінуіні оятатығын бір жағымдылық хаяллардан шығады екен. Хаял адам, мен ойлайман, хаял адамда мехір мұхаббат болу керек. Шартлы түрде мехір мұхаббат. Ақыл садат болу керек. Сабыр тақат болу керек. Инсап қанат болу керек.
Мейірім шапқат болу керек. Егер осы пазилетлерге ие хаял болса, ол хаялдан тек жақсылық сезімнер оянып, әмме үшін сұлу шырайлы сүйкімні хаял болып көрінеді. Енді жаңа хаялардың пазилетін айтып өттік та, енді өзіңізге ойлап қараң, өзіңізге қандай пазилетлерге адамлар ұнамайды? Адамлардың қандай пазилетлерін ұнатпайсыз өзіңіз? Менің адамлардағы маған ұнамайтын пазилет дүния жарыстыру пазилеті ұнамайды. Салыстыру. Салыстыру арқалы адамға қарым қатынас жасайтын адамлар бар да арамызда. Мәселемкіден кәмбағалау тұратын шаңырақтың ағзаларын олар менсіну дәрежесіне де болмайды олар. Оны өзіңіздің тілмен айтқанда шапанына қарап сәлем беру деген. От, ауа. Сон маған бірінші нәубетте солар ұнамайды. Маған мәйлі байбатша болсын, екі этажлы жайы, 5-6 машинасы болсын, кішкентай бір жайда жасасын, машинада жоқ, тек тапқан тамағына жетіп отырсын, олар адамгершілік пазилетте болса теңдей. Хаммесі бірдей. Бәрі бірдей. Біздің заманымыз өзі дәуіріміз сондай ғой. Бұл Құрани шариатта да хамме теңдей. Біздің низам алдында да хамме тең дейміз. Тек маған ең ұнамайтын сол нәрсе. 200-лімешілік және дүния жарыстыру жері ұнамайды. Жақсы. Енді нәубеттегі сауалым. Ол өміріңізде хамме адам өмір бұл қиыншылықтардан, сынаулардан ибаратты. Енді келін өзіңіздің өміріңізде қатты қиналған кездеріңізді еске түсіріп көріңіз. Еске түсіріп көре аласыз ба ол кездеріңізді? Қатты қиналмайтын адам өзі жоқ. Өмірдің өзін біздің данышпандарымыз күрес деп ат қойған. Күресу үшін адам өзінің жолын, соқпағын, жүретін жолын тазалап алу керек. Күреске бару үшін. Ойлы болады, бәленті болады, шөп басып кеткен болады, жүру керек қойын. Былай орыз етіп айтқанда. Сөйтіп тұрып күреске түсу керек. Күресу пайтында әмі уақытта жеңіп кете бермейсің. Адам жеңіліп те үйрену керек, көру керек. Жеңілгеннен пайдасы сезіледі. Жеңілсең, жеңу үшін және күш-қуат жинауға, ақыл, білім жинауға ұрынасаң, күреске және көбірек талпынасаң. Жеңген уақытта әлбетте рухи азық, бір не аласаң, зауық аласаң. Хәм және жеңуге әрекет қыласың. Демек, күрестім байт деген сөз. Күресу пайтында көп қиыншылық болады. Әсіресе хаял өмірінде қиыншылық. Мен өзімнің шаңарағымда ұшырасқан қиыншылықларды мен мектепте бір жыл, екі жыл мұғалім болып істедім, замдиректор болмастан алдым. Сонда үлкен, жасы үлкен апалар мені айтыпты. Шаңарағындағы мәселелер, яки қайненесі не туралы, мына иіннен, мына иініне бір сауыт айтпайды ғой мына қыз деп. Мен тазадан келген уақытта мен сынаған екен да, ешнәрсе айтпайды деп. Мен айтқанда одал олардан пайда көре алмаймын да ешқандай. Маған не жәрдем жоқ. Соның үшін мен оны өзім күресіп жеңгенді тәуір көрдім. Маған енді қатты қиналған уақытларымда менен анам сал ертелеу қайтыс болып қалды. Мен 5 ұл, 1 қыз болып өстім. 3 жігіт ағам, 2 інім болды. Ер балалар қатарына бірге өстім. Оқыдық. Үлкен ағам студентте, Ташкентте оқып атырады. Одан кейін екінші ағам біздерге, жігіт ағам басшылық қылды, аналық қылды, яғни. Ер жігіт інісі қарындасларына аналық қылды деген сөз да. Дүниеде ондай инсан болмаған. Мен қиналған уақытларымда маған рухи жақтан да, социалық жақтан, экономикалық жақтан да сүйесіп, аналық жәрдем берген мен осы жігіт ағам еді. Енді өмірден сал ертелеу кетіп қалды, оның орны өз алдына, ондай инсан жоқ, менің үшін ұлыма дүнияда жоқ. Мен Муса Тұрдымыратып деген жігіт ағам. Тек маған емес, әмімізге жәрдем беріп, бәрімізге асқартау болып жүрді. Енді қараңдар, Хүлиман апа, сіз өміріңізде қар түрлі жауапкершілікті, қамде бір-бірін қайталанбас жұмыстарда істеген екенсіз. Енді сол жұмысыңызды басылаған кезде, қам істеп отырған кезіңізде тосқауылдар болмады ма сізде өміріңізде? Сол жұмысыңызға байланысты.
Хам, умалык жолдасыңыз тарапынан, яки башка бирөөлөр тарапынан? Мен жумуш бабында өмүрлүк жолдашым тарапынан эч кандай тоскунлук болмады. Керисинче ул коллап-кубатлады. Сиздин жумушуңузда? Коллап-кубатлап отурду. Себеби жаңагы аялдын кырк жаны бар дегендей, һәмме мүшкүл үйдүн һәмме минети менин мойнумда эле, соң маган ишенетин эди ул. Жүдө ишенетин эди. Архайын, ак көкрөк жигит эди. Маған ісенгендіктен, бәрін өзі бежері алады ғой деп, ешқандай тосынық етпеді. Енді жұмыс бабында болады. Жұмыс бабында бірге істесулер, басшылар, басқа-басқа тәреплерден, мақұлламай қалушылық, басқа-басқа ұшырасады. Лекін мен ондай уақытлары, неге бұл нәрсе болады екен деп, жұмысты таслап кету. Ямаса басқа жұмыс іздеу, яки өкпелесіп басқа нәрсеге жол қойған жоқпан. Мен өзім алдыма қойған вазипам, сауатым жетеді осы жұмысты алып баруға, тәжірибем жетеді, шыққан қаулы қарарларды уақытында орындауға харекет қылып, өзімнің қайсарлығын, жұмысты хадал істеуім, хақиқатшылығым менен жеңіп шығып отырдым. Қазірде де сол напақа жасында болсаңыз да жұмыс істеп отырған екенсіз де, енді оның да бір өзіне жасы қиыншылықтары болады. Енді сіздің де сол қиналған қазір ондай заттар қиын емес та, енді напақа жасында да жұмыс істеу. Дұрыс, президентіміз напақаға шыққанларды, жасы жеткендерді жұмыстан босату деген нәрсені бекарлап, қолынан келген тәжірибесін пайдалану хақында жақсы көрсетпей берді. Мен колледж директоры уағымда напақаға шығып жұмыс істедім. Бірақ өмірлік жолдасым бір науқасқа шалынып, менен басқа оны қарайтын, енді жақын адам жоқ қой, мен өзім қарамасам болмайтын болды. Сөйтіп мен жұмысты қойып, өмірлік жолдасыма қарадым. 4 жыл емнеді, бірақ енді жүрімі жоқ шығар, кетіп қалды. Сондан мен балларыма қарап үйде ақылықларым менен, өзім қатарлы апайлар менен той мерекеме барып, үй жұмысларында жүргенімде президент қарар шығарған, осы қарарға байланысты мектеп директоры ұсыныс берді. Апа дед, мен сізге ұсыныс бере жақпан, мынадай лауазым кеп атырыпты, бірге істесейік. Өзім директор болып істеген мектебімнің директоры. Ау, балам қайдан білейін, мен бір 5-6 жыл үзіліске түсіріп алдым жұмысты. Үйде мен бір бауырлы кемпір апа болып қалдық қой. Я, апа, сізге қолай, сіздің қолыңыздан келетін жұмыс деп сөйледі. Мәйлі. Сізге сенген? Маған сенген. Енді ол сеніп тұрған сұрақ, мәйлі балам, яқшы көрейік онда дедім. Сондан бір арадан 10 күн өткен жоқ, апа деді, сіз хакімиятқа беседаға баруыңыз керек деді. Сондан баяғы аз кем форма киінкіреп барайық дедік енді. Біздерде үлкен бе жастар бар шығар деп. Барсақ арнаулы комиссия отырған екен. Апа, сіз кірін, бірінші сіз кірін, енді жақсы күн, әме таныйды алда. Кірді, пікіріңізді айтын деді болған, сізге деді сауал беріп өтіп, шарт емес, апа, білеміз, жинасыған елерде көріп жүріппіз бәрін, қолыңыздан келеді оған. Қолдан келген шарекет қыламыз, сенімді не қылтпаймыз, ұялтпаймыз, дедім. Сонан, олам кетті, сонан 5-6 күнінген, апа, деді, сізге бұйрық бердік жұмысқа келім. Жұмысқа бардым, барып дәрхал бар мұғалімдер шақырып, сол жерде таныстырып, мен уағымда бірге істескен мұғалімдер тәурақ азайыпты, бәрі пенсияға неге кетіпті. Сөйтіп таныстырып, айтып, маған сөз берді. Расында да, мен напақа алып отырыппан, енді мен демалып жүруім керек, үйде отырым керек, деп отыруға хақым жоқ. Мемлекет, жәмиеттің белсенділері сеніп, жәрдем қолыңды бер апа, жәрдем қолыңды соз деген уақытта, біз оң жағымызға, сол жағымызға қолымыздан келген жәрдемді беру біздің уазипамыз. Сауатымыз, тәжірибеміз, оқуымыз, ынтамыз жеткенінше біздің істеуіміз керек.
Себебі бұл мемлекетіміз педайлар мемлекеті. Мемлекеттің пұқарасымыз. Қиыншылық болады, қиыншылықсыз жұмыс жоқ. Бірақ соны жене білу әркімнің өзіне байланысылы. Әркім оны әртүрлі қабылап. Мысал үшін, енді мен жаңа тәжірибемізді жұмсауымыз керек дегенде, нәрсені айтпақшыма, мен осы мектепке 95-ші, 2004-ші жылар аралығында, 10 жылға шамаласы мектеп директор уағымда, қадырлар таярлаудың мүлі бағдарламасының бірінші басқышының жумағын, екінші басқыштағы уазипаларды қарап шығып, 2003-2004 оқу жылында үлкен семинар кеңес өткердім. Жәмәтіменен. Жәмәтке сондай разы болдым, бір педагог қалмастан белсенді қатынасты. Олар методикалық кітапшалар жаратып шықты. Себебі мектебіміз ЮНЕСКО тармағында еді ол уақытта. ЮНЕСКО-дан ең соңғы сол уақытта Pentium 4 компьютерлері сауға етілді. Компьютер машқаласы жоқ еді. Басқа мектепте болса да бізде жоқ еді. Енді сол уақытта мен тәжірибелі, дөретуші оқушылардың көпілігін айтып, мұғалімдерменен ойласып, газете шығару мүмкіниятым жоқ. Оған юридикалық не жоқ, рұқсат сондықтан мектеп бюллетенін шығардық. Мектеп бюллетеніне оқушылардың, мұғалімдердің дөретпелерін жариялап бардық. Мектептің жаңалықларын, республикамызға кетіп қатқан жаңалықларды жариялап бардық. Класс сағатларында оқушылар көріп, мұғалімдер. Мақсат не еді сонда? Бұндағы мақсат оқушылар тап сол нәрсені хазірап істедім да мен. Бара салып бюллетен жараттым директормен ойласып. Бұндағы мақсат, мәселен, қазір 37 класс болса мектепте. 37 класта 37 бюллетен газетасы ілдіріліп тұрады. Оқушыларымыз келіп, өмбәдім қосқыларын әкеледі. Оны редакторлап, қайта істеп жіберсек, мектептегі бірге оқитұғын оқушылардың ішінде дөретушілігі барларын білмейді мекен басқалар. Сондай бір не болды? Сондай жасыларды көтермеліп соғы көрсетті? Ауа, 8-ші кластағы ажапасының қосық жазатығының 5-ші кластағы сіңлісі білмейді екен. Газетадан оқып, ажапы сізіңдан нен шығып тойлықты, қызықтан айынша қарасам. Бұл көтеріп шығу. Балаларын дүрегіші өзелері, әлхамландыру. Келешекте, әзір сол оқушыларын әзір екеуі Ибрайым Исуф атындағы жаткар мектепке 7-ші класқа хүжет тапсырып, кеше 59-58 балдан екінші басқыштан өткен. Енді бір жағынан қиналаман, ояққа өтіп кетсе, мен күшілі балларым кетіп қалады, бір жағынан қуанаман біздерім нәтижеміз. Олардың келешегі де бар енді. Келешегі құда қалайызды. Енді түсінікті қараңда нәбеттегі сауалым, шаңырақ бұл мұқадес нәрсе. Енді өзіңіз көп жылық сол жәмиеттегі үгіт насихатлаушы есабында, қанды енді байша қарап тұрсаң, көп жасаған емес, көпті көрген біледі деп айтады. Қанды сіз сол көпшілікпенен араласып жүрген, көпшілікті көрген ғаял сипатында, сол қазіргі кездегі шаңырақтың бұзылып кетулеріне қандай пікір білдірер едіңіз? Бұл қазіргі күннің ең машқалалы темасы болып тұрыпты. Бұл мәселе жөнінде көп нәрсе айту мүмкін. Біздерді шаршатып тұрғанын ауыл арасында осы мәселе болып тұр. Біздің районымызда да жас шаңырақтарының ажырымы көбейіңкіреп баратыр. Бұған енді не себеп болуы мүмкін деп ойлайсыз? Енді менің араласып, менің көзімнің көріп жүрген ажырымлардың бір-біріне ұқсамаған себептер. Әр шаңырақтың ситуациясы, әр шаңырақтың саясаты әр қилы. Бір-біріне ұқсамайды. Лекін ешбір себеп деп есапланбайтұғын нәрсе арқалам кетіп атырды. Менің бұл жерде ең шекарға айтатұғыным қызларымызда көбірек себеп бар. Келінлерімізде мәнәуият жетіспейді деп ойлайман. Келінлеріміз айтеуір әпуайы нәрсені себеп қылып,
ұрысқағы шығаруға себепшілеу болып тұрыпты. Мысал үшін мен мынадай нәрсе, мәнәуият шешпейді дегенде не? Бұл қайнененің азы кем нәсиетпенен қосылған бақырсын. Ямаса атаның үйдегі балаларға бақырсын, ямаса бір той мерекетін азы кем ішіп келуін. Көтер алмаушылық. Күйеуінің шаршап келген уақыттағы бір ренжуін. Ямаса бикешінің бір еркелігін көтер алмаушылық. Яке ше қайнысын бірне. Ұсыларға мәнәуияты жетіспегенсін, соларды сылтаулап басқа нәрселер себеп үзлейді. Мәнәуияты жетіскен келіндер, меруат, оларды бір шетке қояды. Бұлар өткінші нәрселер. Мен өмірлік жолдасым менен перзентлерімнің келешегін ойлап, ұсыларға жақсы тәрбия берейін. Бұл қиыншылықлар өтіп кетеді. Өзімнің құлағымды тұрған өзімнің немді білейін, қызметімді, ауқатын мазалға пісіріп берсем, қызын табақты жуысам, өзімнің қызметін өзім істесем, келешекте мен балаларымның келешегін ойлауым керек деген мәнәуият пайда болу керек та. Соны ойлаған келіндер бірақ болады. Шыдамлылық жоқ келіндерде. Енді қараңдар, жаңа жоғарыда келіндер деп айтып отырсыз да, енді қар шаңырақта қар түрлі себептер болады. Мүмкін бір шаңырақларда келіндер емес, мүмкін ол сол күйеудің, күйеу тарапынан да болуы мүмкін. Себебі енді қыз бала ол өзінің үйін тасалап, ата үйін тасалап, хамесін тасалап, сол адамға сеніп барады. Өзінің өмірін, келешегін, хамесін. Бірақ сол кезде де сол күйеу тарапында ол қандай жағдайда болмасын, оның еркелігін, хамесін көтеріп, дұрыс жолға салу ол қайнененің, қайнетенің, қайын атаның, қанды күйеудің де ең басты жұмысы деп ойлаймын да. Енді ол менің өзімнің пікірім, да? Дұрыс. Дұрыс айтып отырған. Келіндерден түсініп білуіміз керек. Келіндерден түсінуіміз керек. Бағана айтып кеткенде, оның үй ұрзушылық жұмысларын мен түргеп барып кесені әкелемен деген ол 3-4 рет барып келеді. Мысал үшін, не? Мен дастарханда отырғанда кеміс нәрсеге түргеп барып келудің өзі асханаға үлкен не? Жәрдем бол. Келіндерін түсіну керек. Лекін соны түсініп, шаңырақтағы айрым нелерге онша тұбар қарата бермей, келіндерімізде сабырлық болса құда қалесе, шаңырақ бұзылмайды. Неге дегенде шаңырақ мұхаддес дейміз. Мұхаддес деген нәрсені бұзуға біз себепші болмауымыз керек. Енді дұрыс, шаңырақта тек келінен емес, күйеудің себебінен болады. Үйге басы айланбаса, келіншегі қандай қиыншылық көріп атырыпты, үйге нақаққа жетіп атырма, не пісіреді кеште, қара қазан қайнау керек, шаңарақ иесі еркек адам. Ол басшы сол жерді бағу керек балашаған. Ол бірінші нәубеттегі нәрсе. Ол нәрселерден білеміз оны, айтамыз. Лекін солардың әмесі болып тұрған, мен ойлайтын едім, экономикалық жетіспеушіліктен кеп шығады көмінше деп. Яқ, жетісіп тұрған шаңарақларда да ажырым бар. Ажырымлар. Бір еш нәрсе жоға барады. Мысал үшін, өздеріміздің атырапымызда, өзіміз аймағымызда көмінше біздер жәрдем қолымыз созамыз, дым жақсы түсіндіріп, айтып, патияларымызды беріп, кетіп, дым жақсы болып қалып ет, біздер кеткенсін, анасының ізіне еріп кетіп қаған. Болмаса, анасы айтып отырып еді, мен сені үйге апарып екі балаңмен бағалмайман, дым жақсы қожалық болып отыр, міне бұл жері кешірім сұрап атыр, атас, қайнатас кешірім сұрап атыр. Келіннен не, одан артық не керек енді. Мысал үшін, енді оны айтып отырдың қажеті жоқ, түкке тұрмайды себепілері. Сондай уақытлары біздер қиналамыз да. Енді мен бұқаралық сотларда да ажырымға келген уақытта дұрыс, хайал қызар тең құқықлы. Гендер теңілігі, президентіміз хайалларын, құқыларын жүді жақсы тікілеп беріп атырыпты. Неге дегенде ол ерлерменен теңдей жәмиеттің мемлекеттік құрылысында жұмыс істеп атырыпты. Оны есеп қалуымыз керек. Дұрыс, мінетлері бар. Біз өзіміз сәм жүрдік. Енді бір келін айтады, мен сіздер істеген жұмысты, мен әм істеп келдім. Ямаса айлығын бермейді, бір сом бермейді айлығын. Бұл үйде газ төлем бар, тоқ төлем бар, су төлем бар, ішіп жемі бар. Шаңырақ ағзасы болғансын, үй қасысына айлық келу керек. Келіндер қозғалаңындағы апай бар ма? Сондай қалып. Керегін береді сұрағы. Бұның үшін шаңырақта бірінші рет әділеттілік хүкімдар хүкім сүру керек. Бірінші мехір,
болу керек, екінші әдалатлық үкім жүргірім. Енді қараңда осы жерде менің пікірім. Менше енді қазіргі жасылар сол жас кезінен, сол өмірді көрмей, өмірдің қиыншылықларын көрмей, тұрмыс құрып, солай асығып атыр да енді, қазіргі кезде ондайлар да бар. Мүмкін соның да себебі бар шығар. Себебі тұрмыста қартылы қиыншылықлар болады. Оған өзін таярлау керек сол жас кезінен басылып. Мүмкін ол шаңырақтағы тәрбиеге де байланысты болуы мүмкін. Жүдеп дұрыс нәрсе. Енді қызларымыз қайненеден, атадан, күйеуінен бұна ізлегісі келеді да келіндеріміз. Егер өзі, мен айтамын да, ақыллы болса егер, ата-анасының үйінде жүріп, тұрмысқа таярланып, ол өзінің болашақ күйеуінің жағдайларын, тұрмысын үйреніп, керек болса пікірі бір жерден шығатұғын, ойлауы бір жерден шығатұғын, хүрмет ізетілеуі, тәрбияларан бір қилы болған жігітті тауып, сондай шаңырақ тауып, шаңырақ құрсын. Оған ақылы жетпеген екен, барған шаңырақтың жүде бір жаныңа батпаса, сізді азапламаса, үндемей ұйықылан тығып жүріп, жеңу керек, да, жеңіп шығасаң. Үндемеген үйдей бәледен құтылады дейді ғой. Жүде жақса, енді қараңда Құрлиман апа, сіз өзіңіз сол шаруашылықтарға да қызығады екенсіз да? Шаруашылықта да естіптім да енді сізді. Енді сіз өзіңіз напаққа жасындағы адамсыз, осындай кезде енді сіздің қатарыңыздағы адамлар ақтығын ойнатып, сондай өмірдің қызықларын көреді. Бірақ та сіз сондай шаруашылықларға, сондай жұмысларға қызығушылығыңыз несептен келіп шыққан енді? Қандай жауапкершілік сізді сондай істерді істеуге үндейді? Енді біздер ауылдық жерде өстік, хабарың бар. 5-ші класстан бастап пақта отаққа шықтық біздер. 5-ші класстан. 5-ші классымыздан бастап ауылда бригадир, звено басшылары шығарады. Таңғы 4-те тұрып атызға кетеміз. Атызда үлкен апайлар менен бірге шайымызды ішеміз 8-дің уағында, 8:30-да және атызға түсіп 11-12-де қайтамыз. Сонда түсте ұйықтау дегенді білмейміз, сондай дәрежеде күшті организмге ие болдық па? Түстен кейін және жәрдем береміз, оқушылар жәрдем береді, атымызға мынадай жал дейміз ғой, қарқыларды бөліп береді. Пақта теруге қатынастық, оқуды жауып қойып пақта теріміз, біздер менетті көп істедік жасымызда. Соның менен бірге үйдегі мына күн көрісілер, үйдегі ұрызгершілік, ата-анамыздың істеп атырған жұмыслары, бәріне ұтыбарлы болған шығарымыз, біздерден со жалға тәрбиелаған болу керек та. Біздер соған тәрбиелаған болу керек. Мысалы үшін, біздер тұрмыс құрғаннан кейін, сен мына нәрсені істе, мынадай бол деп ешкім көрсетпей берген жоқ біздерге. Енді сондай болатұғын шығар тұрмыста. Дұрыс, менің уазипам осы шығар. Ер адам біз аңғы ғой, бәрін өзім істеуім керек шығар деп шыдамлықпенен. Енді мақтанбаймыз бәрі, уазипамыз ғой. Мен бір нәрсені айтып кетпекші, мен жаңағы маған қиын көмек берген жігіт ағам менен қабарап тұратын еді. Мен қолым тимейді жұмыста жүремен үйбеттен қабар алуға. Өзі орган қызметкері сонан қарамастан уақыт тауып, машинасыменен кішкене балаларын ертіп, қарағым аман сау отырсаң ба, тым тырыссаң деп қабарап кетеді да мені. Сөйтіп қайненем бар, тым жуас, жақсы, бірақ мен енем жақсы еді, бейхаза. Сөйтіп бір жылы айтады, Құрлиман, қайненеңе қатты қызмет ете бер, осы бейхая кемпір болғанда да қызмет етесең дейді да. Жігіт ағамның ақылы не? Өмірлік жолдасын барқа дүзде жаңды, арқайын деймін маған ісеніп. Сонда айтады, Құрлиман, жақсы хаял, жаңағы жаман күйеуінам жақсы тәрбиелеп алады деген. Әмен әрсе хаял адамға байланысы дейді да, анам дайын е маған. Сізге анаңыздай етіп ақыл үйретті? Ақиқи анам болып маған. Еркек адам қарындасын сондай неғыл батырды, ақыл бер батырды да. Мен соларды өзіме құрал етіп, соларды өзімді ағам ұстаз етті. Содан күш қуат алғансыз соғызды. Күресіп жасаған. Енді сізді хат тәріплемі қайалды естімді, дүретушіліктен де айналысып тұрады екенсіз, шайырлығыңыз да бар екен. Келіңіз өзіңіздің қызығушылығыңыз қан дүретушілігіңіз қаққында айтып өтсеңіз. Енді
Мен жүді бір күшілі шайыр емеспен, хауэскер ұқыбым бар. 92 жылы дүрітуші мұғалімлер көрік таңлауында республикада бірінші орында алдым. Қырғалпақстан республикасында. Бұл жүді ажақсы нәтижі? Одан кейінем көп мақалалар, қосықлар, түрлі ілеме мақалалар жазып тұратын едім. Жұмыс бабында да жазып жүрдім. Маған көбінше тәсірленіп жазаман мен дегіні. Бір көргемнен тәсірленіп. Мен жұмыста жүрген уағымда Қожелі қаласындағы Мехрибанлық үйіне бардық. Нұрәне жамғармасының басылығы ақсақалылар менен. Со жерде сондай зор шаққан ұлқызларды көрдік. Сөйтіп маған бір өзіме қандайда бір 3-4 бала қыз тұйыла берді өз алдына. Жаңағылар көздері жау таңыласып, маған қарай берді ме, мен оған қарай бердім бе, сөйтіп, неққа шығып, шетке алып сөйлесіп, кім боласаң үлкейгенде, деп сораудан басқа базат бере алмайсаң оларға. Сөйтіп, тәрбияші қыздан сорадым да, арқандай себеппен келеді ғой енді өйірге бала. Тап жаңағы 3-4 бала анасы аяғыма орау болады деп өзі келісіп бастап кеткен екен. Ейтін үзілемеймен, дауласпайма деп өзінің несіменен. Мен бір түрлі болдым. Перзентіңді тасылап кету қайдем енді. Ең ауыр күнә бұл. Бірақ аналарға деген мехіріміз күшілі де өзімізсам анамыз. Сөйтіп, сол күні ұйқылай алмадыма, өзім балаларыма қарай беремене үйге кел. Сөйтіп, кешті ауқат жеп болып, телевизор көріп, демалып болып, ұйқылай алмадым, блокнотымды алдым да, қосық жазып басыладым. Темасы жоқ қосығымның, не? Бірақ ондай болсын, бұндай болсын, бұл тілек қой, оқып қарасам деп, аналарға тілек деген қосығымды жазым. Көп жерді, біреулер, бірақ енді тәсірлі әлбетті. Соны ұқып берсім, әзі айтып берсім. Тілегім бар, аналарым жасасын. Бала бақтың тағам қылып асасын. Ол қош болса, біз хам қош біз өмірде қартайдым деп қолғалмасын, асасын. Аналарға күн жарқырап ашылсын. Жолларына бағу бақша шашылсын. Ана дейіп шыққан әр бір азамат иве қылып аяғына бас ұрсын. Шапалағы майдай болып жағылсын. Ал дауысы қоңырау болып қағылсын. Ана мехрін ақламаған ақмақтың ішкі сыртқы дүниялары тарылсын. Ешкім аналардан қарғыс алмасын, оның жүрегіне жара салмасын, қанша қатал қиыншылық болса да, ана үшін жаманлыққа бармасын. Нәмәртлерге хасла мехір болмасын, тірі жетімлердің гүлі солмасын, туып, таслап кеткен жалған аналар ешкімге еш қашан ана болмасын. Шын тілегім, шын аналар жасасын. Бала бақтың бадам қылып асасын, ол қош болса, әмме қош біз өмірде қартайдым деп қолғалмасын, асасын. Жүді жақсы, жүді тәсірлі. Сол жүректен шыққан сөзлеріңіз тамаша көлеріңіздің да жүрегінен орын алады деген үміттеміз. Хамзе, сізде алдағы уақытларда да тағы сондай дөрітушілік көріңіз бар деп күтіп қаламыз. Енді осындай көрсетуімізге уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге және бір мәрте миннетдарлығымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңызда, сол машақатлы жұмыстарыңызда табыстар тілеп қаламыз. Ешқашан шаршамаңыз. Рахмет, бұл көрсетудің нәтижелері әлбетте бүткіл халқымызға өзінің тәсірін тигізеді деген ниетте мен сіздің жұмыстарыңызда да табыстар болсын, әр түрлі тәжірибеге өмірде түрлі жолларды басып өткен ұсылдарға ие аналарымызды шақырып, біздер соларды көріп, зауқланып жүрейік. Әмин, рахмет, айтқаныңыз келсін.
біздің көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз мәуелесіне жетіп барады. Хамде осы орында бізді осындай ажайып орынменен тәнілеп қойған қаламыздың ажайып рестораларының бірі болған Маракан ресторан администрациясына телевидениямыз тарапынан хамде өзімнің тарапымнан мінедашылығымызды білдіріп қаламыз. Кейінгі және бір хаптеден кейін көріскенше, хош, сау болың.